Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанға мемлекеттік сапармен келген Өзбекстан президенті Шавкат Мирзоевті Ақордада салтанатты түрде қарсы алды. Мемлекет басшылары алдымен бір-біріне ресми делегация мүшелерін таныстырды. Құрмет қарауылының бастығы рапорт беріп, екі елдің әнұрандары шырқалды. Салтанатты рәсімнен кейін лидерлер шағын және кеңейтілген құрамда келіссөздер жүргізді. Сонымен бірге Ақордада жоғары мемлекетаралық кеңестің бірінші отырысы өтті. Оның аясында алдағы 10 жылға арналған стратегиялық әріптестікті және одақтастықты дамыту бағдарламаларын бекітті. Яғни тараптар саяси, сауда-экономикалық, көлік, транзит, инвестиция, энергетика, ауыл шаруашылығы, су ресурстары, мәдени-гуманитарлық және өнеркәсіп салаларындағы байланысты одан әрі нығайтуды көздейді. Сонымен бірге өзара тауар айналымын 5 миллиард долларға дейін жеткізіп, таяу жылдары бұл көрсеткішті 2 еселеу міндеті тұр. Бүгінде жалпы құны 3 миллиард доллардан асатын 70-ке жуық қазақ-өзбек бірлескен жобасы бар. Оның аясында 14 мың адам жұмыспен қамтылмақ. Бүгін алдағы 10 жылға арналған стратегиялық әріптестікті және одақтастықты дамыту бағдарламасын бекітеміз. Осы маңызды қадамдар екі елдің байланысын дамытуға айрықша серпін береді деп сенеміз. Бүгін Али Дәулетлерара кеңесінің Бүгін біз жоғары мемлекетаралық кеңестің бірінші отырысын ашып отырмыз. Бұл шын мәнінде екі жақты қатынастар тарихындағы айтулы оқиға. Бүгінгі келіссөздер біздің нақты бағыттар бойынша ынтымақтастығымызды одан әрі кеңейтуге, сондай-ақ достас әрі бауырлас халықтарымыздың өсіп-өркендеуіне ықпал ететініне сенімдімін.